Ардақты ағайын, Шығыс Қазақстан облысы балалар және жасөспірімдер кітапханасының ойға түстім толғаным атты шиеленісін Моңғолия мемлекеті Баян-Өлгей қаласынан жалғастырамын. Абай атамыздың 175 жылдығына арнаған арнауымды қабыл алыңыздар. Қазақ көрсем қуанамын баладай, әр қазақты көрем бір-бір данадай. Қай қиырда жүрсем дағы қай шетте көкірегімде күй боп тұрар данабай. Қай қиырда жүрсем дағы қай шетте көкірегімде күй боп тұрар данабай. Хакім Абай әр қазақтың жолдасы, біздер едік сол Абайдың жалғасы. Абай Мұхтар шәкәрімді тудырған, қар семейім қар өлеңнің қағбасы. Абай Мұхтар шәкәрімді тудырған, қар семейім қар өлеңнің қағбасы. Қазақ пенен Абай ата егізін, тербететін ұлттық жырдың теңізін. Абай туған алаш туған кен дала, әлі талай жалғай түсер елізін. Абай туған алаш туған кен дала, әлі талай жалғай түсер елізін. Қазағым жазылмаған жырабай, қазағымның айтылмаған сырабай. Қара шүйден хакім болған қазаққа, қара сөздің пайғамбары Ұлабай. Қара шүйден хакім болған қазаққа, қара сөздің пайғамбары Ұлабай. Болатындай әр елдің Абай жайлы тербеледі әуенің. Абай сөзі жылытады жанымды, қай шетінде жүрсем дағы қай елдің. Абай сөзі жылытады жанымды, қай шетінде жүрсем дағы қай елдің. Абай жайлы айтылады сазаным, ақым болып Абай жайлы жазамын. Бай өлкеден дұғай сәлем жолдадым, Абай тойы құтты болсын қазағым. Бай өлкеден дұғай сәлем жолдадым, Абай тойы құтты болсын қазағым.